Assalomu alaykum, hurmatli ko'rilmin. Saud Arabiyasi bu alamning eng boy eli jayli bari estigan, biroq ko'pisi ol jayli direktor men tanis emas. Arablar bukul alamning g'ilmiy damu tarixida ko'ne kezdan o'zining auqimda ulusini qo'shgan. Alamning eng ataqti, ari eng jildam tarab kela jatqan islom dini de o'z aymoqdan bastav oldi. Hozirgi vaqtda yergilikda xalqning ko'p bo'lgi o'ta boy және damgan zamanda ömür sürüyordu. Soğan karamastan bu öldegi künedin gele jatkan sumdıq zandar jıyıntıgı men dastürleri köpçilikti tan kaldıruu mümkün. El jurttun altında adamnın basın kılıçpen şaup jazalau, ayelderge degen tıyımdar, kinoteatrlar men tüngü klubtardın bolmauı, tanıs emes jas jubaylardın üylenu toyında algaş kezdesuü, jäne bilikte tek bir otbasının müşelörü kezdesetin Saud Arabiyası jaylı direktormen bugünkü şıgarlımda tanısatın bolamız. Al beyne bastalmay turup men sizlerdin koldaularınız üçün ülken alğıs aytamın. Егер сіз бұл арнаны алғаш жолықтырып, әлі жазылмаған болсаңыз, астадағы жазылу батырмасын басып, біздің отбасымыздың мүшесі болыңыз. Арнаға жазылатын болсаңыз, болашақта шығатын қызықты бейнелерді назардан тыс қалдырмайсыз, және қазақ тілінің дамуына үлесіңізді қосасыз. Баршаңызға жақсы қаралым тілеймін. Мені бір таң қалдырғаны көптеген адамдар Сауд Арабиясы мен Біріккен Араб Әмірлігін шатастырады екен. Екі аймақта да арабтар өмір сүргеніне, басты дін ислам болғанына, көне тарихы бір болғанына қарамастан, бұл екі бөлек мемлекет, Дубай, Абу-Даби деген сияқты қалалар Біріккен Араб Әмірлігінде орналасқан. Ал Мекке мен Медина Сауд Арабиясында. Сондай-ақ Арабия солтүстігінде Иордания, Ирак және Кувейтпен шектеседі. Шығыста Катар және Біріккен Араб Әмірліктері. Оңтүстік шығыста Оман, оңтүстігінде Йемен, жағалауын солтүстік шығыста Парсы шығанағы, батыста Қызыл теңіз шаяды. Сауд Арабиясы Арабия түбегінің шамамен 80% алып жатыр. Халқы 37 850 000 адамнан асады. Сауд Арабиясының көп бөлігін шөлдер алып жатыр. Және осы шөлдерде әлі де көшпелі бедуин тайпалары кездеседі. Сауд Арабиясының климаты өте құрғақ. Арабия түбегіндегі ауа температурасы жазда 50 градусқа дейін ысиды. Қазіргі Сауд Арабиясының аумағы араб тайпаларының тарихи отаны. Соңғы уақытқа дейін Сауд Арабиясы әлемдегі ең жабық ел болды. Дегенмен 2019 жылдың 42-күнде Сауд Арабиясы виза беруді қолға алып, көпшілікке есігін айқара ашты. Кезінде Сауд Арабиясына виза тек бірнеше мақсатта берілген. Туыстарыңызбен жолығу үшін, кәсіпкерлік мақсатта және қажылық жасап елге кіре алатынсыз. 2019 жылдың 27 қыркүйегінде Сауд Арабиясы 49 елге туристік виза беруді бастағанын жариялады. Ендеше біз өз саяхатымызды Сауд Арабиясының астанасынан бастайық. Эр-Рияд. 7 миллионнан астам халқы бар елдегі ең қарқынды дамып келе жатқан қала. Осы қалада 25 миллиард доллар тұратын Кафт қаржылық ауданы орналасқан. Ақша бұл елге қайдан келеді деген сұрақтың жауабы айқын. Әрине ақша мұнайдан түседі. Мұнда Гавар деп аталатын әлемдегі ең ірі мұнай кен орны орналасқан. Бұл өз кезегінде елдегі көптеген мұнай кен орындарының бірі ғана. Сіз қай компанияның әлемдегі ең құнды екенін білесіз бе? Apple, содан кейін Microsoft және Google шығаре, тек 2019 жылға дейін солай болған. Сауди Арамко мұнай компаниясы қазір 3 триллион долларға бағаланып, тізімде бірінші орында тұр. Бұл тұста Арамко жекеменшік емес, мемлекеттік компания екенін ескеру маңызды. Сауд Арабиясы Билеуші әулеттің атымен аталған әлемдегі үш елдің бірі. Дәлірек айтсақ, бұл елді 1932 жылдан бері Әл Сауд әулеті басқарады. Түсінгендеріңіздей, бұл монархиялық мемлекет. Яғни билік ұрпақтан ұрпаққа беріледі. Сауд Арабиясы өзінің негізін қалаушы және бірінші әмір Абдел-Азиз ибн Сауд есімімен аталды. Оның 19 әйелі болған және өзінен кейін елді басқарған 45 ұлдан тұратын өте үлкен отбасын қалдырды. Бүгінде Әл Сауд отбасы әлемдегі ең қуатты және ең бай отбасылардың бірі болып табылады. Жалпы Сауд әулетінің саны шамамен 25 мыңға жетеді. Ал олардың көп бөлігі билік басындағы адамдар. Отбасы мүшелерінің көп болғаны соншалық, араларында тіпті билікке талас тартыстар да орын алатын жағдайлар кездеседі. Патшаның суреті барлық жерлерде, ғимараттарда, қоршауларда, журналдарда және ақшаларда бейнеленген. Бұл отбасының күші абсолютті және тек шариғат заңдарымен шектеледі. Қалған заңдарға келетін болсақ, олар өте қатал. Мұнда өлім жазасы әлі де кездеседі және бас шабу жазасын кез келген адам келіп көре алады. Мұның бәрі Дирас Куэр деп аталатын алаңда өтеді. Жұма күндері адамдардың бастары осында кесіледі.
Туткундарды осал аңга апаратын үкүмдөрдүн көпчүлүгү терроризмге, эсирткиге жана киши өлтүрүүгө катышты. Бирок заңдарга сайкес бул тизимге күпүрлүк, атеизм, диннен чыгуу жана сыйкыр жасаган адамдар да илинүү мүмкүн. Жогоруда айтылгандарды эскере отуруп, Гарри Поттер тууралуу китептер менен фильмдерге бул элде тыйым салганын түшүнүүгө болот. Себеби Гарри Поттер сыйкырчы жана бул адамдардын санасын улоо мүмкүн деген үкүм чыккан. Баз алуучу кызмет Арабияда эң жогорку жалакага ийе. Бирок бул элде осындай кызметти аткаратын жазалаучулар жетишпеуде. Сондуктан көптөгөн бас алгычтар чет элдерден жалданады. Негизинде бас алгысы келетин арабтар жетерлик, бирок кылышты бир сермеп бас кесетин кәсибий мамандар жоктун касы. Сауд Арабиясы өтө диний мамлекет. Онда шаригат заңдары катаң сакталуу керек. Бул халык үчүн жалгыз укуктук жүйө. Натыйжесинде сиз бул элде арак шарап таба алмайсыз. Соңгу убакытка дейин айылдар узун көйлөктөр кийип, бастары менен аяктарын жабууга миндеттүү эди. Сондай ак кыздарга көптөгөн жерлерде жумуш иштөөгө жана үйдүн күйөөнсүз немесе өзүнүн камкоршусунсуз, ягъни акеси, агасынсыз чыгууга тыйым салынды. Коомдук орундарда осу эрежелердин сакталуун мутаба деп аталган арнайы шаригат күчтөрү катаң бакылап отурду. Кинотеатрлар менен чет элдик жулдуздардын иш-чараларына да тыйым салынды. Музыканын кез келген түрү бүкүл элде катаң тыйымда. Мектептерде музыка мүлдөм окутулмады. Бул патшалыкты башкаратын кээбир заңдар гана. Дегенмен мында адамдар жакшы өмүр сүрөдү. Себеби жанар май багасы өтө төмөн. Газ, суу, электр кубаты тегин. Бүгүндө Сауд Арабиясы 5 жыл мурунгуга караганда мүлдөм башка эл. Мунун баары негизинен ханзада Мухаммед бин Салманның аркасында. Ол казыркы так мурагери жана анын элге келген өзгөрүштөрүн тарыхый деп атасак болот. Биринчиден, бул Vision 2030 бағдарламасы. Онун максаты экономиканы мунайга тәуелділіктен арылтуу. Туризм осы бағдарламанын бөлүгү болуп табылады. Ханзада Мухаммед сону менен бирге өкмөттүн курулумун кайта курууну колго алды. Типти өзүнүн отбасы мүшөлөрүн де сыбайлаш жемкорлугу үчүн жоопко тартты. Жоопко тартканда калай? Жай гана бийликтен четтетти. Ханзада сону менен катар Сауд Арабиясын барлык диндерге, дастүрлөргө жана адамдарга ашык жумсак ислам элине айналдырууга тырышууда. Бул өзгөрүштөр гасырлар бою шаригат менен башкарылып келе жаткан эл үчүн өтө маңызды. Сауд Арабиясы бул толугу менен автомобилдерге арналган эл. Мунда кез келген адамда көлүк бар. Ал жанармай куну бир бөтөлкө суу менен тең. Жергиликтүү тургундардын көпчүлүгү дүкөндөргө, мейрамканаларга кирген кезде типтик көлүгүн сөндүрмөйт. Бир кызыгы бул элдеги көптөгөн көлүктөрдүн ичиндеги целлофандар чечилмеген. Мунун максаты көлүктү кайтадан кымбатка сатуу мүмкүндүгү. Өйткөн алар ай сайын көлүктөрүн ауыстырганды унатады. Дегенмен бул элде Дубайдагыдай өтө кымбат көлүктөрдү аз кездестиресиз. Сауд Арабиясындагы адамдар Дубайдагыдай мактанчактыктан жана көзгө түшүүдөн уялады. Мунун керемет мисалы ретинде жер үйлөрдү алсак болады. Мына үйлөргө назар аударыңыз. Бир караганда өтө карапайым лайсылак менен сыланып салынган үйлөр сыякты. Арине мында алемдин эң бай адамдары турады. Дегенмен бул эл нагыз мусулмандык эл экенин унутпайык. Ал нагыз мусулмандар өз байлыгын көрсөтүп, такаппар болуп көрүнүүдөн коркады. Ягъни көрүшчүлөр менен жарысууга тырышпайды. Сырты түтүн болгон үйлөрдүн иши бүтүн жана эң кымбат жыйказдар менен клемдер менен безендирилген. Сауд Арабиясында бүкүл жумуш орундары күн сайын 5 ирет 30-40 минутка жабылады. Бул адамдардын намаз окуу менен байланыштуу. Типти таксиде кетип бара жатсаңыз, жүргүзүүчү намаз убактында четке токтоп, Алла алдындагы парызын орундайды. Типти үлкөн соода орундарында да барлык брендтик дүкөндөр жабылып, көчөдө адам калмайды. Сауд Арабиясы исламдын бесиги. Сондуктан бул жерде башка диний курулуштарга жол берилмейди. Ягъни бул элде Будда храмдары, синагогалар, чиркөөлөр жок. Ал мусулмандар үчүн намаз окуйтун орундар көп. Типти саябактар намазга арналган клемдер менен жабдыкталган. Эл ичиндеги басты тыйымдардын бири арак шарап. Бириккен Араб Амирлигинде мусулман эли болуп табылады. Дегенмен туризм менен байланыштуу барлык жерлерде арак шарап сатууга мүмкүндүк берилген. Ал Сауд Арабиясында типти чет элдиктерге алкоголь ичүүгө катаң тыйым салынган. Дегенмен мында алкоголсуз сыралар үлкөн суранышка ие. Сауд Арабиясы тууралуу билүүңүз керек тагы бир нерсе. Бул жаштардын эли жана халыктын 60% 30 жашка толмаган адамдар. Осы жаштардын көпчүлүгү чет элдерде окуп, жумуш иштеп келген аса билимдүү адамдар. Бирок осы жаштарга өз элиндеги оюн сабактын жоктугу кээр асир этүүдө. Сондуктан алар Дубайга немесе Абу-Дабиге көңүл көтөрүү үчүн барады. Бул экономика үчүн жакшы эмес. Өйткөн адамдар өздөрүнүн элинде тапкан акчаларын чет элде жумсайды. Сондуктан соңгу убакта Сауд Арабиясында бир катар маңыздуу өзгөрүштөр болду. Мисалы, бул мамлекетте эч качан кинотеатр болмаганын жогоруда айткан болатынбыз.
Ал 2018 жылы Эр-Риядта 8 кинотеатр ашылып, өте танымал демалыс орнына айналды. Қоғамдық орындарда музыкаға тыйым салуға келетін болсақ, бүгінде Эр-Риядта жыл сайын көптеген іс-шаралар өткізіледі. Тіпті музыка мектебі ашылды. Сонымен қатар Сауд Арабиясындағы көптеген тамақтану орындарында екі бөлік бөлме болатын. Біреуі отбасыларға, екіншісі ер адамдарға арналған. Бұл заңда жойылды. Енді әйелдер мен ерлер бір үлкен бөлмеде тамақтана алады. Дегенмен ең маңызды өзгерістер әйелдерге қатысты. 4-5 жыл бұрын әйелге күйеуінің немесе қыздарға ағасы мен әкесінің рұқсатынсыз басқа елге саяхаттауға рұқсат етілмеді. Ажырасуға өтініш бере алмаған, дәрігерге жүгіне алмады. Алайда қазір әйел төлқұжат алуға өз бетінше өтініш бере алады және ешкімнің рұқсатынсыз шетелге шыға алады. Әйелдер ажырасуға, некеге тұруға өтініш қалдырады. Спортта бұған дейін қыздар үшін тыйым салынған іс-әрекет болған, бірақ қазір әйелдерге арналған фитнес-клубтар көп. Жоғарыда аталған өзгерістер қыздардың киім үлгісіне де әсер етті. Сауд Арабиясының қыз-келіншектері дәстүрлі түрде хиджаб, немесе көзі ғана ашық болатын никап киетін, және әдетте тек қара түсті еді. Алғашында осындай киім үлгісі елге келген шетелдіктер үшін де міндетті болған, бірақ қазір бұл да жойылды. Жоғарыда айтылғандарға қоса, әйелдерге қазір көптеген салаларда жұмыс істеуге рұқсат етілген. Мысалы, осыдан 10 жыл бұрын әйелдер сату саласында жұмыс істей алмайтын. Тіпті әйелдерге арналған іш киім дүкендерінде де ер адамдар сатушы болып жұмыс істеді. Бұл әрине әйелдер тарапынан көптеген сынға ұшырады. Бірақ қазір бұл мәселе шешілді, және әйелдерге сауда саттықта, және тіпті әуежайларда жұмыс істеуге рұқсат етілді. Қазіргі Сауд Арабиясындағы әйелдердің құқығы кез келген шетелдік әйелдердің құқығымен теңдесек те болады. Олар әлі де хиджаб кигенімен, енді боянып, түрлі аяқ киімдер киіп, өздерін еркін сезініп жүре алады. 2018 жылдан бастап Сауд Арабиясындағы әйелдерге ресми түрде көлік жүргізуге рұқсат етілді. Бұл өте көптен күткен заң болды, және әйелдер оны мақұлдаған кезде қатты қуанды. Демалуға келетін болсақ, біз саябақтарда немесе өзен жағасында отбасымызбен демалыс ұйымдастырамыз. Бірақ Сауд Арабиясы басқа елдерден ерекшеленеді. Елдің бұл бөлігінде саябақтар мен ну ормандар кездеспейді, ал өзен деген атымен жоқ. Оның орнына жергілікті тұрғындар шөлге барып демалады. Бұл да өз кезегінде өте ерекше демалыс. Эр-Риядтағы қызықты туристік орындарға келетін болсақ, бұл жерде Масмак бекінісі орналасқан. Масмакты Әл-Сауд отбасы басып алғаннан кейін Арабия корольдік басқаруға оралды. ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұрасының бөлігі болып табылатын Әл-Тураев деп аталатын әдемі ескі қала бар. Дегенмен жоғарыда аталған орындардың барлығы қаланың басты көрікті жері емес. Kingdom Center деп аталатын биіктігі 300 метрлік, 99 қабатты зәулім ғимарат бүкіл елдегі ең биік ғимарат болып табылады. Оны қаланың кез келген бөлігінен қараған кезде көре аласыз, ал оның ең биік нүктесінен қала алақандағыдай көрінеді. Арабияның көп бөлігін шөл алып жатыр. Онда жабайы түйелерден басқа ештеңе жоқ. Мұнда түйелер өте танымал. Оларды мыңдаған долларға сатып алады және сатады. Тіпті түйелер үшін сұлулық байқауы өтеді. Осыдан 4 жыл бұрын 12 түйе ерні ботекспен толтырылғандықтан мұндай байқаудан шеттетілді. Негізі арабтар түйені өздерінің байлықтарын көрсету үшін алады. Яғни қаншалықты түйен көп болса, соншалықты байсың. Бұл ертеден келе жатқан дәстүр. Әлемнің шеті. Эр-Риядтан 2 сағаттық жерде орналасқан өте үлкен каньон. Бұл жартастардың биіктігі 300 метрге жетеді. Әлемнің ең керемет көріністерінің бірі. Енді Сауд Арабиясының екінші үлкен қаласы Джиддаға назар аударайық. Қызыл теңіз жағасында орналасқан Джидда өте дамыған курорттық инфрақұрылымға ие. Джиддада әлемдегі ең биік ту орнатылған. Оның мөлшері 171 метрге жетеді. Әлемдегі ең биік субұрқақ та Джидда қаласында. Биіктігі 312 метрді құрайды. Ол Қызыл теңіз суын пайдаланады. Оны сорғылар сағатына 300 шақырым жылдамдықпен шашады. Әлемдегі ең биік ғимарат та осы қалада. Дегенмен бір мәселе бар. Бұл ғимарат әлі соғылып бітпеген. Джидда мұнарасы әлемдегі ең биік ғимарат болуы керек еді. Оның биіктігі 1 шақырымға жетеді деп жоспарланды. Яғни Дубайдағы Бурдж-Халифадан 180 метрге биік. Құрылыс 2013 жылы басталды, бірақ 2018 жылы тоқтатылды. Ол негізінде осылай көрінуі керек еді. Бірақ қазіргі жағдай осы. Өздеріңіз білетінде Арабияда туризмге 2019 жылы рұқсат етілді. Бірақ оған дейін де елге жыл сайын 15 миллионнан астам адам келетін еді. Бұл қажылар. Арабияда мұсылмандар үшін ең қасиетті екі қала бар. Әл-Харам мешіті орналасқан Мекке, және жасыл күмбезді мешіті бар Медина. Меккеге қажылық исламның 5 негізгі тірегінің бірі болып табылады. Егер сіз қажылық жасауды жоспарласаңыз, алдымен дәл осы Джиддаға келесіз.
Өйткені тарихи тұрғыдан қажылар өздерінің қажылығын осы қаладағы қақпадан бастайды. Қақпадан Меккеге дейін шамамен 1 сағаттық жол. Меккеге кіру тек мұсылмандарға рұқсат етілген. Егер сіз мұсылман емес болсаңыз, жай көріп қайтайыншы деп кіре алмайсыз. Мекке жоғарыдан қалай көрінеді? Оң жақтағы үлкен ғимарат Абраж әл-Байт деп аталады. Және бұл Бурдж Халифа мен Шанхай мұнарасынан кейінгі әлемдегі үшінші ең биік ғимарат. Биіктігі 601 метр. Онда пәтерлер мен қонақ үй бар. Ол сондай-ақ әлемдегі ең үлкен сағаты мен, ең үлкен жарты айы мен, және мұнаралардан 7 шақырым қашықтыққа естілетін 160 дауыс зорайтқыштармен мақтана алады. Бірақ ең бастысы, негізгі мұсылман ғибадатханасы Қағба орналасқан Әл-Харам мешіті. Жақыннан ол осылай көрінеді. Жердің кез келген бөлігіндегі мұсылман осы Қағбаға бет бұрып намаз оқуы қажет. Кез келген мұсылман өмірінде кем дегенде бір рет Қағбаға баруға міндетті. Әрине, егер жағдайы жетсе. Қажылық жылына небәрі 5 күн болатынын ескерсек, Мекке осы күндері Арабиядағы адамдар ең тығыз шоғырланған ауданға айналады. Қала осы адамдарды қабылдау үшін көп мөлшерде қонақ үйлер салды. Және ол қонақ үйлер жылына бір апта ғана жұмыс жасайды. Меккеден 8 шақырым қашықтықта, Минна қаласында сіз әлемдегі ең үлкен шатырлы қаланы таба аласыз. Ол да жылына 5 күн ғана жұмыс істейді. Мұнда 3 миллионнан астам қажыны қабылдай алатын 100 мың шатыр бар. Жиддада ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұра тізіміне енген Әл-Балат тарихи ауданы бар. Әл-Балат ескі Жидданың әдемі бөлігі. Ол әлі күнге дейін өзгеріссіз сақталған. Бұл үйлердің барлығы жүздеген жылдар бұрын салынған. Және әлі күнге дейін оларда адам тұрады. Келесі кезекте Сауд Арабиясының Әл-Ула деп аталатын тарихи аймағына ауысайық. Әл-Ула бұл қала емес, тарихи аймақ, өте қызықты орын. Жыл сайын мұнда Танторадағы қыз фестивалі өтеді. Мұнда көптеген іс-шаралар өткізіледі. Мысалы, поло турнирі, және одан да қызығы әуе шарлар фестивалі. Мұнда өте ерекше тау-тастар бар. Білге ұқсайтын, адам бейнесіне ұқсайтын, жат ғаламшарлықтың ұшағына ұқсас тастар көп. Жыл сайын туристердің артуына байланысты осы аймақтарда ерекше қонақ үйлер соғыла бастады. Мысалы, осындай керемет шатыр үйлер, немесе осындай көлік ішіндегі үйлер. Жартастардың ортасында ұйымдастырылған мейрамханалар өте керемет. Бір қызығы, бұл мейрамханалардың қабырғаларында әлі күнге дейін мыңдаған жылдар бұрын салынған жартастағы суреттер бар. Осы шөлдегі ең керемет құрылыстардың бірі Марай ғимараты. Итальяндық сәулетшілер жобалаған Марай ғимараты Гиннестің рекордтар кітабына 2020 жылы әлемдегі ең үлкен толық айналы ғимарат ретінде енген, және 500 адамға арналған концерт залы бар. Сауд Арабиясы тарихи 6000 жылдан асатын нысандарға ие. Олардың кейбіреулері Әл-Улада орналасқан. Бұл аймақтағы ескерткіштердің жалпы саны белгісіз. Өйткені қазба жұмыстары әлі аяқталған жоқ. Ашық кітапхана деп аталатын жартастарда ежелгі дадан тілінде мыңдаған жазулар сақталған. Жергілікті тұрғындар оны ежелгі Твиттер деп атайды. Өйткені ондағы жазбалар саясат, дін және өмір туралы. Мадейн Салех. Бұл ежелгі мазарат. Қазіргі уақытта бұл аймақта 138 жартас қабірі бар. Бұл құрылымдардың жасы 2000 жылдан асады. Олар құм таста ойылып салынған. Қабір қаншалықты әдемі салынған болса, ол жерде жатқан адамның дәулеті мен абыройы соншалықты жоғары болған дегенді білдіреді. Ақпан айының соңында бұл шөл гүлдейді. Шөл болса да бұл жер өмірге толы. Мұнда жартастар арасында жаңбыр сулары жиналғандықтан керемет құнарлы жерлер бар, тіпті жемістер де өседі. Сондай-ақ мұнда 800 жыл бұрын салынған көне қала бар. Онда адамдар 20-шы ғасырға дейін өмір сүрген. 1983 жылы соңғы отбасы бұл қаладан көшті. Араб халифатының көне тарихы. Араб халифаты. Бұл жерлерден Иран мемлекеті де, Рим империясы да үлкен қауіп күткен емес. Араб бедуиндері өз жолын шөл даладан бастаған. Дегенмен олар жоғары дамыған мәдениеті бар ел бола алды. Арабтар бізге алгебра, заманауи сандар, алкоголь, аммиак, тонна ғылыми еңбектер сыйлады. Бірақ олар мұны қалай жасады? Араб түбегінің көп бөлігі шөлді аймақ. Құнарлы жерлер тек жағалау бойында болған. Халықтың негізгі бөлігін бедуиндер, яғни көшпелі арабтар құрайды. Олар тек мал шаруашылығымен айналысқан. Сондай-ақ, олар шөлді кесіп өтуді қалайтын көптеген сауда керуендеріне өздерінің күзет қызметтерін ақылы түрде ұсынды. Тайпалар арасында бұл кәсіпке деген бәсекелестік жоғары болған. Салдарынан көптеген тайпааралық жанжалдар туындайды. Бедуиндерден басқа отырықшы арабтар да болды. Олар Йеменде және Хиджазда өмір сүрді. Бұл аймақтарда топырақ құнарлы болған. Отырықшы арабтар құрма ағаштарын өсірді. Сонымен қатар алтын мен хош иісті заттар өндірді. Хиджаз арабтары болса керуен саудасын жүргізді. Қол өнермен және егіншілікпен белсенді айналысты. Астық, құрма, жүзім, дәмдеуіштер егілді. Сонымен қатар мал, әсіресе қой мен түйе өсірілді.
Бул біртіндеп өсіп, дамып келе жатқан алғашқы қалалардың пайда болуына ықпал етті. Жағалаудағы ірі қала Ясриб, қазіргі Медина қаласы болды. Бастапқыда ежелгі бедуиндер путқа табынған, табиғат күштері мен құбылыстарына құрбандық шалған. Соның ішінде күн мен айға. Арабияның ең үлкен қаласы Меккеде киелі Қағба орналасқан. Осы Қағбаның айналасында Арабияның барлық аумағында тұратын тайпалардың құдай деп санаған мүсіндері орналасқан болатын. Ал бұл тайпалардың барлығы өнемі бір-бірімен жанжалдасып отырған. Алайда әр көктемде араб түбегінің барлық аймақтарынан тайпалар Меккеге жәрменкеге жиналды. Осы кезеңде шөлде жалпыға ортақ бейбітшілік орнады. Яғни сол кездің қажылығы секілді. Бірақ бәрі өздерінің құдайларына барған. Уақыт өтіп Меккеде Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам дүниеге келді. Құрайш тайпасының қарапайым қойшысы Меккеде белсенді түрде уағыздар айта бастады. Ол бір құдайға сенуге шақырды. Адамгершілік туралы айтты. Сондай-ақ мұсылмандардың бауырластығын уағыздады. Ол жаңа дінді ислам деп атады. Алайда жергілікті Мекке билігі бұл жаңалыққа наразы болды. Және жаңа дінді ұстанушыларды аулай бастады. Тіпті пайғамбарды өлтіруге тырысты. 622 жыл. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға басқа қалаға, Ясрибке кетуден басқа ештеңе қалмады. Ясриб арабтары пайғамбарды құшақ жая қарсы алып, бірге келген мұсылмандарды ансарлар деп атады. Осы жерде алғашқы ислам қауымы, үмметі құрылды. Содан кейін келесі 8 жыл ішінде Меккеде өмір сүрген путқа табынушылар мен ислам дінін ұстанушылар арасында соғыстар болып, мұсылмандар жеңіске жетті. Ислам араб түбегінде тез тарала бастады. Мекке исламның негізгі діни орталығына айналды. Ал ислам барлық арабтардың дініне айналды. Ал пайғамбар қайтыс болғаннан кейін бір сұрақ туындады. Барлық мұсылмандардың басында енді кім тұрады? Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам көзі тірісінде рухани және әскери көшбасшы болған. Оның мұрагері де осындай қасиеттерге ие болуы керек. Әрине пайғамбарлықты есептемегенде ел билеушісі имам, рухани жетекші немесе әмір, саяси және әскери жетекші бола алды. Бұл екі ұғым біріктіріліп халиф дегенді білдірді. Яғни мұрагер. Мемлекеттің халифат аталуы да осыдан. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам көзі тірісінде халиф кім болатыны туралы нақты нұсқаулар қалдырмады. Салдарынан қоғам екіге бөлінді. Кейбіреулер пайғамбардың күйеу баласы Әлидің халиф болғанын қалады. Олар бүгінде бізге шииттер ретінде белгілі. Басқалары Әбу Бәкір халиф болсын деді. Ал үшінші топ Омарды қолдады. Әбу Бәкірді ескі мұсылмандар Меккеде мұсылмандықты қабылдап, пайғамбармен бірге Мединаға қоныс аударған ислам ардагерлері жақтады. Омар Әбу Бәкірдің пайдасына өз бәсекелестігінен бас тартты. Омар тек Әбу Бәкір қайтыс болғаннан кейін халиф болды. Халиф болғаннан кейін Әбу Бәкір жолында ең қиын кедергілерге бірден тап болды. Көп замай Арабияның барлық дерлік тайпалары Медина мен Меккеге қарсы көтеріліс ұйымдастырды. Алайда халифтің қолбасшысы, Алланың қылышы деген лақабатымен танымал Халид ибн Әл-Валид бір жылдың ішінде көтерілісті басады. Әрі қарай жолап алулар өте жылдам қарқынмен өтті. 640 жылдары Сирия мен Месопотамия жолап алынды. Келесі 10 жылдықта Иран, Египет жолап алынды. Арабтар Әмударияның солтүстігіне және Ливия мен Тунистің батысына дейін жетті. Екінші халиф Омар мұсылмандар жаулап алған жерлерді мұсылмандардың меншігіне, яғни Құдайдың меншігіне өтеді деп шешті. Осылайша тұрақты салық жүйесі және армия қалыптаса бастады. Араб халифатында моншалар, хамамдар құрылысы басталды. Пайғамбардың өзі тазалық сенімнің жартысы екенін айтты. Ал еуропалықтар осы кезеңдерде тазалықтың жұрдай болған. Қарапайым тілмен айтқанда ерте орта ғасырлардағы Еуропаның өркениеті әлемнің артқы жағында болды. Сондықтан арабтарды ондай жабай адамдардың жерлері қызықтырмаған. Крест жорықтары дәуірінде арабтар еуропалықтарды жылына бір рет жуынатын солтүстіктің жабай халықтары деп санады. Еуропалықтар өз кезегінде бұл сөздерді толығымен растады. Олар тек мереке кездерінде шомылатын. Ағылшын патшайымы Элизабетта бірінші қандай жағдай болмасын айына бір рет қана шомылған. Ал француздар өздерінің сасықтығын жасыру үшін араб әтірлерін қолданған. Сонымен Омардан кейін келесі халиф Амияттар тұқымынан шыққан Осман болды. Олар Меккеге ислам келгенге дейін бай саудагерлер әулеті болған. Және осы Амияттар пайғамбарға қарсы соғысып, ең соңғы болып исламды қабылдаған әулет. Осман шыққан тайпаның абыройы төмен болғандықтан бүкіл халифатта көтерілістер туындады. Нәтижесінде 656 жылы Осман өлтірілді. Соның салдарынан араб жерлерінде азаматтық соғыс басталды. Соғыс Әлиді қолдайтын шииттер мен Амияттар әулетін қолдайтын сунниттердің арасында болды. Міне осылайша исламда шииттік және сунниттік деп аталатын екі бағыт пайда болды. Бұл ішкі саяси күрестің барлығы халифат аумағының кеңеюімен қатар жүрді. Бұл жаулап алулардың мақсаты басқа өңірлерде исламды тарату,
Ал эгер келиспесе салык жыйнау болду. Салык төлөгөн жагдайда христиандар, яхудилер жана башкалар өз диндерин устануу, өз заңдары боюнча өмүр сүрүү укугун сактап калды. Куран исламды күчтөп кабылдатууга тыйым салады. Эгер жауланган аймактын халкы исламды кабылдаса, салыктан босатылатын. Сондуктан көпчүлүгү эч мажбурсуз исламга бет бурду. Осыган карамастан исламдануу биртиндеп жүрдү. Тек 300 жылдан кейін ғана Сирия мен Египет исламды қабылдады. Жаулап алулар нәтижесінде джихад туралы ілім қалыптасты. Оның аясында тек қарсы шыққан әскермен соғысуға рұқсат етілді. Әйелдерге, балдарға, қарттарға, ғимараттар мен егін алқаптарына қол тигізбеу керек еді. Жалпы алғанда джихад ұғымы барынша әділетті болуға шақырды. Шөлден шыққан араб көшпенділері ежелгі мәдениеттер бар әлемнің жартысын жаулап алған. Соған қарамастан мұсылмандар жаулап алған өңірлерін маңғолдар секілді жермен жексен етіп кетпеген. Керісінше, арабтардың келуімен қалалардың көбеюі, сауданың дамуы, содан кейін ғылымдар мен қолөнердің өркендеуі басталған. Мысалы, Иракта Басра, немесе Куфа, Египеттегі Каир, Тунистегі Кайруан, Ирандағы Шираз, Ирактағы Васит және Испаниядағы Гранада сияқты қалалар мұсылмандардың жаулап алуынан пайда болған. Бұл жаңа қалаларда мәрмәрмен безендірілген мешіттер және әдемі өрнектелген хан сарайлары салынды. Сонымен қатар парсы және грек тілдерінен әдеби шығармалар мен ғылыми еңбектер араб тіліне аударылды. Дәл осы аударманың арқасында арабтар үндістерден ондық санау жүйесін алды. Бұл арабша әл-жәбр. Бүгінде біз алгебра деген атпен білеміз. Ақыр соңында сандар бүкіл әлемде арабтық сандар ретінде белгілі болды. Шын мәнінде қазіргі сандар үндістерден шыққан. Дегенмен бұл сандар бүкіл адамзатқа арабтардың делдалдылығы арқылы белгілі болды. Өйткен арабтар математика, астрономия және физика бойынша көп деген ғылыми жазбалар қалдырған. Білім беру мешіттердің көмегімен жүзеге асырылды. Көне кезеңдегі мешітте құлшылық жасайтын жер ғана емес, сондай-ақ кез келген ғылыми және діни білім алатын орын болған. Кейінірек мешіттерден бөлек медреселер салына бастады және білім сол жерде шоғырланды. Медреселердің жанында жатақханалар да болған. Кезінде Еуропалық университет, колледж, жатақхана деген секілді ұғымдар осы арабтардың медреселік білім беру жүйесінен алынған. Еуропалықтардың арабтардан үйренген тағы бір тұсы бұл географиялық жазбалар, карта салу. Әл-Идриси сияқты араб мұсылман географтарынан көптеген географиялық жұмыстар алынды. Еуропалықтар крест жорықтарын ұйымдастырып, көптеген жерлерді жабай арабтардан азат етеміз деп келген кезде өте дамыған мәдениетке тап болды және крестшілердің өздері олардың алдында жабайыдай көрінді. Арабтарда ол кезде еуропалықтарға белгісіз болған тәтті қант бар еді. Сонымен қатар арабтар шарапты да жақсы білетін. Алғашқы мұсылмандар 626 жылы пайғамбарға алкогольді ішуге тыйым салған аят жіберілгенге дейін шарапты еркін ішкен. Иә, алкоголь сөзінің өзі де араб тілінен шыққан. Алхимиктер Джабир ибн Хайян мен Аль-Кинди таза алкоголь алуды үйренді. Бірақ ол кезде таза алкоголь алхимиялық тәжірибелер үшін қолданылған. Олар бұл процесті алькохоли деп атады. Тек 17-ші ғасырда алкоголь қазіргі мағынаға ие болды. Араб халифаты бізге екінші ең танымал дінді, көптеген көрнекті ғалымдарды, сәулет өнерінің кереметтерін және әрине медицинадағы, математикадағы және астрономиядағы шығыс білімінің қайнар көзін қалдырды. Алайда орта ғасырлық мұсылман мәдениетінің өркендеу дәуірі және оның қарқынды дамуы 13-ші ғасырда моңғолдардың араб жеріне келуімен аяқталды. Одан кейін 16-шы ғасырда Арабияда түрік билігі орнай бастады. 1574 жылға қарай 2-ші Султан Селим бастаған Осман империясы араб түбегін жаулап алды. Султан Махмуд 1-ші тұсында арабтар өздерінің тәуелсіздігін алуға әрекеттер жасай бастады. Сол кездегі Хиджаздағы ең ықпалды араб отбасылары Сауд және Рашиди болды. 1792 жылы Мухаммед ибн Абд әл-Вахаб қайтыс болғаннан кейін саудиттер Арабиядағы жоғарғы зайырлы және рухани билікті өз қолдарына біріктірді. Кейіннен олар османдармен, египеттіктермен және рашиди тайпалармен соғысып, тек 1932 жылы Сауд Арабиясының алғашқы королі Абдул-Азиз ибн Сауд болды. Барлық кейінгі патшалар оның ұлдары. Осымен құрметті көрермен бүгінгі шығарылым соңына жетті. Осы сәтке дейін көрген көрермендер болса өтініш, пікірде мен соңына дейін көрдім деп жаза кетіңіздер. Менің еңбегім зая кетіп жатпағанын білгім келеді. Баршаңызға бүгінгі тақырып пен деректер ұнады деген үміттемін. Егер солай болса, лүпіл басып, бейнені достарыңызбен бөлісіп, қолдау білдіріңіз. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Шакамуру. Келесі қызықты шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар.